Саламатсыздар ма, құрмет көрермендер, 9 сынып алгебра мектеп баспасы. Тұрақты көрермен 27-ші есебін суретке түсіріп жіберіпті, қалай шығаруын түсінбепті. Және бізде тарау қайталауда квадрат үшмеше вет теоремасы. Және квадрат үшмешенің түбірлерін табыңдар делінген. Сонымен түбірлерін тауып көрейік, және бізде оқулықта вет теоремасы. Келтірілген квадрат теңдеу x квадрат плюс px плюс q тең 0. Осы келтірілген квадрат теңдеудің түбірлері x1 қосу x2 минус p-ға тең болады делінген. Және x1 көбейту x2 бізде q-ға тең болады деп белгілен. Осы вет теоремасына кері теореманы қолданып түбірлерін тауып көрейік. Және бірінші есебі x квадрат плюс 4x минус 5 квадрат үш мүшесі берілген. Енді түбірлерін табу үшін x квадрат плюс 4x минус 5 тең 0 деп теңдеу құрамыз. Енді вет теоремасы бойынша бізде x1 қосу x2 тең болу керек. P-ның орнында бізде плюс 4 тұр. На формулада минус P деп тұр. Демек, минус 4-ке тең болу керек. Және көбейтінсі x1 көбейту x2. Бос мүше минус 5-ке тең болу керек. Және мұнда байқасақ, біз x-ке 1-ді беретін болсақ, мына жерде 1, мына жерде 4, 4-ке 1-ді қоссақ, 5, 5-нен 5 тасақ 0. Демек, 1 түбірі мұнда бізде x1 тең болып тұр. 1-ге енді x2-ні анықтайық. Ол үшін бізде x1 мен x2-ні көбейтінсі минус 5 деп тұр. Демек, көбейтінсі минус 5 болу үшін 1-ді біз минус 5-ке көбейтіміз керек. Осы бізде есептің жауабы. Демек, бірінші есептің жауабы бізде x1 тең 1-ге, x2 тең минус 5-ге. Осы бізде берілген квадрат үшмешенің түбірлері болады. Екінші есебін шығарайық. X квадрат минус 14x минус 15 квадрат үшмешесі берілген. Осының түбірлерін табайық. Ол үшін біз x квадрат минус 14x минус 15 тең 0 деп теңде оқырамыз. Және вет теоремасы бойынша бізде x1 қосу x2 бізде p-мыз минус 14-ке тең болып тұр. Және x1 көбейту x2 бізде тең болады минус 15-ке. Бірінші біз көбейтінсі минус 15-ке тең сандарды анықтаймыз, ол 1 мен 15, 3 мен 5. Енді осы сандарда бізде минус 14 қосындысы үлкен санын шықты тұр. Демек, 1 мен 15-ті аламыз. Және бір өсіміз минус таңбасымен алымыз керек. Және байқасақ, мына жерде x-тің орнына біз минус 1-ді қоятын болсақ, мына жеріміз плюс 1 болады, мына жерде минус пен минус плюс болады да, 1 қосу 14, 15, 15-тен 15 тасақ 0 болады. Демек, бізде x1-міз тең минус 1-ге болады екен. Және x2-міз көбейтінсі минус 15 болу үшін минус 1-ді біз 15-ке көбейтіміз керек. Демек, екінші түбірі 15 болады. Осы бізде екінші есептің жауабы. Және үшінші мен төртіншісін шығарайын, ол үшін өшірейін мына екі есепті. Үшіншісінде бізде минус x квадрат плюс 4x плюс 12 квадрат үшмешесі берілген. Енді осыны біз 0-ге теңестіріп теңдеу алайық. Енді мұнда жерде бізде x квадраттың алдында минус таңбасы тұр, одан құтылу үшін теңдіктің екі жағында минус 1-ге көбейтіп жіберейік. Сонда бізде x квадрат минус 4x
минус 12 тең 0. Енді вет теоремасын қолданатын болсақ, x1 қосу x2 бізде минус 4 тұр оның орнында, оны біз қарама қарсыстан қоймен алуымыз керек, демек плюс 4. Және x1 көбейту x2 бізде минус 12-ге тең болып тұр. Бірінші біз көбейтіндіні қараймыз, қай сандардың көбейтінісі 12. 1 мен 12, 4 мен 3, 6 мен 2. Және біреуісі бізде теріс сан болу керек. Енді мына жерде 6 мен 2-нің айырмасы бізде 4 болады. Басқа сандар келмейді. Демек, x1 бізде 2 болады десек, x2 бізде 6 болады десек, енді таңбасын анықтайық, қайсысын алдына минус қоямыз. Енді айырмасы бізде 4 болып тұр, демек үлкені бізде 10 сан болады, 6 10 сан болады, демек 2-нің алдына минус қоямыз. Сонда бізде қосындысы 6-ға минус 2-ні қосақ 4 шығады, және 6-ны минус 2-ге көтсек минус 12 шығады. Және тексеріп көрсек те болады, мұнда 6-ны қойсақ 6, 6-ны 36. Және мұнда 6, 4, 24, 36-тан 24-ті және 12-ні азайтсақ, бізде 0 шығады. Және минус 2-ні қойсақ, мұнда 4, мұнда бізде плюс 8 болады, минус 4-ті минус 2-ке көтсек. Және 4-ке 8 болса 12, 12-ден 12-ні азайтсақ, 0 шығады. Демек дұрыс таптық. Жауабы. Түбірлерін тапқан кезде, x-тің орнына апарып қойып, тексерсек болады. Бастапқы квадрат үшіншіге қойсақ та 0-ге айналады. Оны да тексере салайық. Мысалға мұнда 6-ны қойсақ минус 36 болады. Мұнда бізде 6, 4, 24, 12. 24-ке 12-ні қойсақ 36, минус 36-ға 36-ны қойсақ 0 болады. Минус 2-ні қойсақ та бізде 0-ге айналады. Солай тексерсеңіздер болады. Сонымен үшінші септің жауабы x1 минус 2, x2 6-ға тең болды. Және төртінші септін шығарайық. Төртінші сеп 2x квадрат плюс 3x минус 5. Квадрат үшіншісі берілген, вет теоремасын қолданып түбірлерін тауып көрейік. Енді бізде келтірілген квадрат теңдеу керек, ол үшін біз x квадратының алдындағы 2-ден құтылуымыз керек. Оны мүшелеп 2-ге бөліп жіберсек болады, 0-ге теңестіріп, немесе 2-ні біз бос мүше минус 5-ке көбейтіп жазып жіберейік. Осылай түбірлерін табамыз, көбейтіп жіберіп, сонда бізде x квадрат плюс 3x минус 10 тең 0. Осы квадрат теңдеудің түбірлерін тауып, 2-ге бөліп жіберсек, бастапқы берілген 2x квадрат плюс 3x минус 5-тің түбірлері болады. Енді алынған теңдеудің түбірлерін табайық, вет теоремасы бойынша. Демек, x1 қосу x2 бізде тең болу керек. Минус 3-ге және x1 көбейту x2 бізде тең болады, бос мүше минус 10-ға. Енді қай сандардың көбейтінісі 10, соны анықтайық. 1 мен 10 мысалға, 2 мен 5, басқа бүтін сандар жоқ. Енді бізде минус 10 болып тұр, біреуісі демек минус таңбасымен болу керек, біреуісі плюс таңбасымен болу керек. Қазірше 10 таңбамен жазайық. x1 2 дейтін болсақ, x2 бізде 5 деп алайық. Сонда 5-тен 2-ні азайтсақ 3 шығады. Көбейтсек 10 шығып тұр әзірше. Енді таңбасын анықтайық. Бізде қосындысы минус 3-ке тең болған. Демек бізде теріс санның модулі үлкен болған. Демек біз 5-тің алдына минус таңбасын қоямыз. Сонда жауабы бізде x1 тен 2, x2 тен минус 5. Ол бізде жаңа 2-ге көбейткенде пайда болған
теңдеудің түбірлері ал бізге бастапқы квадрат үшмішенің түбірлерін табу үшін осыларды екіге бөліп жібереміз. Сонда мұнда x біріміз бастапқы теңдеудің түбірлер екіні екіге бөлсек бізде бір болады демек. Және x екіміз бізде минус 5-ті екіге бөлеміз. Минус 2-ден 5 немесе бұны бүтін бөлігін ажыратсақ минус 2 бүтін 2-ден 1 болады немесе ондық бөлшекпен минус 2 бүтін 5 болады. Сонымен түбірлерін таптық. Және егер тексеретін болсақ бастапқы квадрат үшмүші егер 1-ді қойсақ нөлге айналады. Мұнда 1-ді қойып көрейік. 1, 2 бірім 2. 3 бірін 3, 2-ке 3 тоғысақ 5, 5-тен 5-ті азайтсақ 0. Демек дұрыс таптық. Және минус 2 бүтін 5-ті қойсақ та бізде квадрат үшіншіміз мәні 0-ге тең болады. Сонымен берілген есептерді шығардық. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.